Ақтөбеде Сағи Жембаев атындағы жас өспірімдер кітапханасы жаңа креативті орталыққа айналды. Мұндай жоба елімізде тұңғыш рет іске асып отыр. Бастысы шығармашылық және зияткерлік қабілетті дамытуға зор мүмкіндік бар. Тың бастама жайында тілшіміз айтып береді. Тұңғыш креативті орталық ең алдымен жастардың қалауын ескере отырып ашылды. Мұнда олардың туа бітті талантын дамытып, қанат бітіруіне барлық жағдай бар. Әлемге танымал қаламгерлердің, дизайнерлер, сәулетшілер, аниматорлар, суретшілердің туындыларын табуға болады. Кейбірі елдің ешбір қаласында жоқ. IT мамандығының алғы шарттарында меңгеруге болады. Тіпті кино залы мен жазғы студияда мұнда келушілердің таңданысын тудырмай қоймайды. Кітап қоры арқылы танысып, талай ақпарат алу бір бөлек, екіншіден жаңа тиктокерлер. Қазіргі күнделікті өмірдің талаптары. Жаңа фотостудия жасап отырмыз. Студия записи, жаңағы дизайн кабинеттер. Ашығын айтқанда, қазір мына жерде 10-нан аса осындай үлкен мамандықтың иесі болуға болады. Жұмыс уақыты түнгі сағат 12-ге дейін артуға қатысты шешім қабылдап отырмыз. Бұл жоба креативті индустрияны дамыту туралы мемлекет басшысының тапсырмасын орындау мақсатында облыс әкімдігінің қолдауымен іске асты. Ал қаржылай көмек көрсеткен Самұрық Қазына Траст қоры. Нәтижесінде жасөспірімдер кітапханасы енді жылына 10 мыңға дейін адамды қабылдай алу мүмкіндігіне ие болды. Бұған дейінгі біздің кітап қорымыз 100 мыңға жуық болса, енді 5 мың кітап қоры тағы да толығып отыр. Бұл демеушілер ерекше сайтта сұраныс жолдаған болатын. Жастардың қатарына кім қандай кітап оқығысы келеді деп сол іріктелген кітаптар міне бүгін біздің қорымызға қосылып отыр және жаңаша форматта жасақталуда. Тың бастама әрі қарай жалғасын таппақ. Ақтөбеде тағы да бірнеше креативті орталық ашу көзделіп отыр. Әнуарбек Мырзатайұлы, Болатбек Молдағалиев, Ақтөбе, Хабар 24.